Қазақстаннан тағы бір алтын адам табылды деген хабар археология қазбаларына бейжай қарай алмайтын кез келген ғалымды елең еткізгені анық. Шығыста жатқан Зайсан ауданының Шілікті даласындағы 200-ге тарта сақ қорғандарының құпиясын ашуға тарихшылар көптен ұмтылып келеді. Мәселен, ол ескерткіштердің 1910 жылдардың шамасында семейлік гидротехник Болки алғашқы болып зерттесе, сол ғасырдың 40-70 жылдар аралығында профессор Черняков жұмыс істеген. Ал қазақ тарихшылары зерттей басталғанына 4 жылдан асты. Шығыстағы Берел қорынан жақсы сақталған жылқы қаңқалары, екі адамның мүрдесі табылғаннан кейін елді елең еткізген Шіліктідегі Бәйгетөбе атты обадан шыққан алтын киімді бүйреушінің сүйегі болды. Шілікті алтын адамы Қазақстан жерінен табылып отырған 3-ші алтын адам. Мынау Бәйгетөбе деп аталатын бір обаны біз қаздық 2003 жылы, 2004 жылы. Бәйгетөбе деген оба биіктігі 8 метрге жуық. Дәлірек айтқанда 7 метр 90 сантиметр. Диаметрі 100 метрдей.